Мекке қаласында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйытқы болуымен қажылығын өтеп жүрген отандастарымызға арнайы ас берілді. Рухани шараға елімізге белгілі ғалымдар, зиялы қауым өкілдері, қажылық компания басшылары, миссия мүшелері мен өзбекстандық қари хафыздар шақырылған. Берекелі басқосу Құран аятымен ашылып, бата беру рәсімінен басталды. Исламның ең бес парызының ұлығы болған мына қажылық парызын өтеуге елімізден 3200-ге жуық қажылар келіп жатыр. Міне 18 фирма 3200-ге жуық қажыларымызды қасиетті мекенге алып келіп, өзінің құлшылықтарын өтеуге үлкен жағдай жасап жатыр. Жылдағы біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің дәстүрі бойынша елімізден келген қажыларға және қажылық фирманың өкілдеріне, осы жердегі жүрген біздің консулдығымызға, бүкіл өзіміздің сыйлық қонақтарымызға беретін асымыз бар. Солардың барлығының батасын алып, осындай қажылық басталмастан бұрын оларға жөн сілтеп, бағыт беріп, осы дұғаларын алып, Аллаға жақындауға мейлінше себепкер болуға тырысып жатқан іс-шаралардың біреуі деп айтуға болады. Жиынды жүргізген Атырау облысының бас имамы Батыржан Мансұров сөз сөйлеу үшін ұстаздар мен ақсақалдарды мінберге шақырды. Дәмді астан татып, рухани әңгімелерден сусындаған отандастар мұндай бастамаға дән риза. Міне бұл құрмет біздің ата-бабамыз неге айтқан салт-дәстүріміз, үлкенді сыйлау, қадірлеу. Сол себепті біз арман қарай да Құда қаласа жалғасын табады деп ойлаймын. Енді мына қаржылық қызмет алатын болсақ, бұның жүгі өте ауыр, көтеру екі адам бірінің қолынан келе бермейді. Енді Құда қаласа осы өз неғабына дұға жасап, осы бүгінгі айтып атқан үлкен ұстаздардың, білімді дін ұстаздарының айтқандарын жүрегімізді ұстап, есімізді сақтап, Алла жаратса соны арман қарай жалғастырамады деген үмітіміз бар. Үлкен қажылыққа себепкер болған былтырғы 2018 жылы бас мүфтидің үлкен қазақ күресінен үлкен жүлде дода болған болатын, және қазақ күресінен күресіп биылғы жылға қажылыққа жаңағы путевканы алған болатынбыз. Бірінші орынды жеңіп алғаннан кейін және де оған спонсорлық көмекші болған, көмек көрсеткен біздің Нұр Қазақстан фирмасы, оның төрағасы Амангелді Ерәнғайып ағамызға алғысымды айтамын. Бұл қажылыққа келу негізі көптен бері ойда жүрген нәрсе. Намаз оқимыз, Құда қаласа осы имандылық жолында жүрміз. Бірақ енді мынау енді Алла тағалам биыл ретін салып шақыртып, бүгіннен биыл келіп отырмыз енді осы қажылыққа. А негізі ойда жүрген, көптен бері ойда жүрген нәрсе бүгін. Бұл қажылыққа келу бір мұсылманның өзінің парызы ғой. Ол да бір осы парызымыз. Енді Құда қаласа орындайық деп отырмын. Сөз соңында белгілі уағызшы ұстаз Абдуғаппар Сыманов жиылған қауымға дұға жасап, парызын өтеуге келгендердің қажылықтарының қабыл болуын Алладан тіледі. Нұржан Жақсылық, Әлсейіт Көлбай, арнайы Мекке қаласынан.